Ақмола облысының Державин қаласында ескі көпқабатты үйлер қалпына келтіріліп жатыр. Қазір 75 пәтерлі баспанада жөндеу жұмыстары қолға алынды. Сосын ол үйлер көп жылдан бері кезекте тұрған азаматтарға үлестіріледі. Сондай-ақ қалаға жұмысқа келген жас мамандарға да баспана қарастырылған. Шалғайдағы ағайынның тыныс тіршілігін осы өңірдегі тілшіміз Ермек Елберген көріп қайтты. Бұрын бұл жерде жабық әскери қалашық болған. Кейін 93 жылдары әскери бөлім жабылып, қызметкерлер пәтерлерін тастап кеткен. Содан бері бұл баспаналар қаңырап бос тұр. Ал 2008 жылдан бері Державинск қаласындағы тұрғын үй мәселесін шешу мақсатында бұл баспаналарды қалпына келтіру жұмыстары басталды. Содан бері бұл тұрғын үйлер жанға толып, пәтерлерден балалардың үні шыға бастады. Бір кездері Державин кенті 15 мың тұрғыны бар ауқатты моноғалылардың қатарында болды. Қаз қатар салынған көпқабатты үйлер сонау 1970 жылдары тұрғызылған. Қазір қаңқасы ғана қалған. Үйлерді қалпына келтіру жұмыстары барысында алдымен ғимаратқа сараптама жасалып, жарамдылығы анықталады. Оң шешім болса, құрылысшылар кіреберіс есіктен бастап шатырға дейін толық жөндейді. Үйдің ішкі жұмыстары әзірге бітіруде. Қазіргі жұмыс суық өткізбе үшін жылу қаптауымен қаптау жатыр. Сыртынан металл сайдинг дейтін темір қаптауымен жауып отырмыз. Келісім бойынша қараша айында осы жыл бітіреді, бірақ жұмыстан ертерек бітірейін деп отырмыз жұмыстарын. Бір үйді жөндеу үшін шамамен 300 миллион теңге жұмсалады. Бұл жаңа баспана салуға қарағанда әлдеқайда арзан. Тұрғындарға коммуналдық пәтерлер жалға беріледі. Ай сайынғы төлем 3-4 мың теңге шамасында. Началось восстановление микрорайона молодежь. Жастар шағын ауданын толықтай қалпына келтіруге мүмкіндік бар. Алдағы уақытта тағы да 6 үйге жөндеу жасауға болады деген байламға келдік. Инженерлік желілер тартылған. 2018 жылы қала бойынша кәріз жүйесі жөнделді. Сондықтан осы бағыттағы жұмыстар жалғасатын болады. Осы уақытқа дейін 5 тұрғын үй жөнделіп қолданысқа берілді. Лариса Наговицина 4 баланың анасы. Жақында кезегі келіп баспаналы болды. Мен 5,5-6 жылдай кезекте тұрдым. Осы жылы май айында 3 бөлмелі пәтер алдым. Қазір Державин қаласында 538 адам баспана кезегінде тұр. Жөнделген пәтерлер көпбалалы отбасыларға, әлеуметтік аз қамтылған жанұяларға, сондай-ақ бюджеттік мекеме қызметкерлеріне беріледі. Жоспар бойынша келесі жылы тағы бір тұрғын үй қалыпқа келтірілмек. Ермек Елберген, Данияр Жұмағұлов, Қазақстан ұлттық телеарнасы, Ақмола облысынан.